Ресейдің Краснояр өлкесінде Ми-8 тікұшағы апатқа ұшырады. 15 адам ажал құшып, жағдайы ауыр, тағы 10 адам аурухананың жансақтау бөлімінде жатыр. Алдын ала деректер бойынша тікұшақ көкке көтерілген бойда құлаған. Оның қалдықтары Игарка әуежайынан 2 шақырым жерде табылып отыр. Апатқа не себеп болғаны әзірге белгісіз. 27 қараша өңірде аза тұту күні болып жарияланды.